Көрмеде тағудай, жорғала тілім жаңылмай, айтатын сөздің жүйесі, қазақтың ханы Абылай, қазақтың ханы Абылай. Түйіліп таққа таңылмай, алдаспан алып қолына, жауына шапқан тартынбай, Төле би неткен көреген, нәсілі деді төреден, сабалақ деп ат қойып, ал өзі сырттай көздеген, оғындай мірдің сөздеген, құрағы өткір көздеген, күпісін жаймай отырмас, қимылы дара өзгеден. 20-ға жасы келгенде, ентелеп қалмақ төнгенде, жекпе-жекте шарышты, денеден басын бөлгенде. Хей, даңқың артты Абылай, атаңның аты Абылай, атандың сенде Абылай, ұраның сенің Абылай, қыраным сенсің Абылай, жираным сенсің Абылай. Түркістанға көп келіп, әуелі дейін бір құдай, ақ киізге көтеріп, хан сайланған Абылай хан, алпауыт көрші елдерден асырған айла Абылай хан. Өз еліне қашанда жайлы болған Абылай хан, 9 тұрып 300-ді бір еткен сенсің Абылай хан. Өлген рухын елімнің тірілткен сенсің Абылай хан. Неше ғасыр өтсе де аузында елдің Абылай хан, аузында елдің Абылай хан. Мұнарда мұнар мұнар күн, мұнардан барма шығар күн, зар заман келіп еліме, аспаным басты қара түн. Ат шапқан жерде шаңғалар, соғысқан жерде қаңғалар, босқан елдің көшінде елім айлаған зарғалар. Бұл неткен түнек мұнар күн, мұнарлы күнге шыдар кім? Абылай хандай арысың, мұнардан тапқан шығар күн. Өсиет еткен ұрпаққа, елдікпен тату тұрмаққа, көшпелі елім қазағым, жеріңе жайлы тұрақта. Алауыз болма қазағым, тартарсың оның азабын, сәулем етіп шаһар сал, көрерсің оның ғажабын. Ақ боран болжап бағытты, ырыс боп кие шақыртты, бағытын тауып бұлқынса, Абылай солай ағытты. Еліне адал көсемім, сөз бастаған шешенім, күйлерін қайта күмбірлеп, бүгінге жетті ау кешегің. Хей, бұқпай айтқан жанында, абызы бар бұқардай, тәтті қара үмбетей, рух бер жырмен ұрандай, Қара Керей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапырашты Наурызбай, қу дауысты Құттыбай, батырлар мен билері дұшпанға төнді жыртқыштай, қаз дауысты Қазыбек, Шақшақұлы Жәнібек, еңіреген елім деп, қазағымда ерлер көп, арқасында солардың жерім дархан туым көк. Абылай ұлы ханымыз, басқа қонған бағымыз, жанатта болсын хан ием, қазақ деп өткен жаныңыз. Жанатта болсын хан ием, қазақ деп өткен жаныңыз. Жанатта болсын хан ием, қазақ деп өткен жаныңыз, қазақ деп өткен жаныңыз.